Бұл оралда елі көшенің жолы жөнделет. бұл мақсатқа қазынадан 7,5 миллиард теңге бөлінді қазіргі кезде махамбет ақтөбе Январская, пдп бір және теміртау көшелеріндегі жол құрылысы аяқтала келді Абдерва көшесіндегі жолды жөндеуге мердігер сәуір айында кіріскен жобаның жалпы құны миллион теңге құрайды бұл қаржыға ұзындығы бір шақырымдай аумаққа екі қабатты асфальт жамылғысы төселеді жаяу жүргіншілер жолы мен арық жүйесі салынады дәл осы көшемен нөмірі қырық үшінші қоғамдық көлік жүреді сондықтан тұрғындардың орталықпен қатынасын қиындатпау үшін жолды уақытында тапсыру көзделген выполнено ә, практически 40 процентов жол құрылысы қырық пайызға орындалды құрылыс шілде айында аяқталады бұл ауданда үш көшенің жолы жөнделіп жатыр осы және январцев ақтөбе көшелері тұр ал неусыпов көшесіндегі жол құрылысы өткен аптада бастау алды жалпы ұзындығы бір бүтін алты шақырым болатын жол әбден ескірген апандай шұңқырлар мен аспандаған шаңнан аяқ алып жүру мүмкін емес мезі болған жүргізушілер үйлердің жанымен жүріп өздеріне ыңғайлы жол салып алған по неусыпов там у нас средний ремонт жобаны кпо биви -Би компаниясы қаржыландырды құжат бойынша мердігер жолды қазан айында тапсыру керек алайда жолды құркег айында жөндеп бітіреміз деп отырмыз бүгінде қаладағы барлық магистралды көше жолдары жөнделген сондай ақ ел 23 үш әлеуметтік нысанға апаратын жол ретке келтіріледі назерке тоғжан нұртай батырғали ақжайық